Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tişting aytpay qoyam, özlerin bilingler. Serijan Bilashta aytsak, biz onu şakırdık da, onun arasında özünüz körgen çıkarsız. Barlık Mendegaziyevpen birge tikelei efirge şıgıp, biz Serijan Bilashka ündeu jasağamız. Mümkündigin bolsa, bizge kosılıp, bizben birge jumıs istedip şakırgamız. Onun arasında Bilash bizge jawap berdi. Jawap bulay boldı. Мен біреудің қолтығының астында жүрмеймін. Бірінші, екінші, мен қазір партия құрып жатырмын. Халықтың сондай рұқсат сұрауым керек деп айтып жүрген. Қысқаша айтқанда, біздің есігіміз ашық. Бізге қосыламын десеңіз, десе, бізбен бірге жұмыс жасаймын десе, оны қарсы аламыз, бірге жұмыс жасаймыз. Біздің арамызда мынау бастық біреудің қолтығы бар, соның қолтығына тығыламыз деп, ондай сөз айту болмайды. Біз бәріміз теңбіз, бәріміз бірге жұмыс жасап жүрміз. Біздің ойымыз, мына билікті құлатып, демократиялық республика құрамыз деп, сол ойын бойынша жұмыс жасап жүрміз. Жақсы, енді Мұхтар аға, мен жаңағы сұрайын деп отырғаным мынау. Жақсы, Ержан Тұрғынбай басында қосылмақ болды, артынан былай болды. Серікжан Бляшты туралы да айттыңыз, Жәкең туралы да айттыңыз, Қуаныш Әлін туралы. Енді мен де мынандай бір сұрақ туындайды. Сізге қатысты осы менің арнама бір емес бірнеше адам сұхбат берді. Арасында әңгіме арасында сіз туралы айтып қалады. Жаңа кезінде Қазақстанды тонады, банкті бытаны айтып отырмыз. Оның кейін Ресей, Украина, Грузия барлығын айтады. Олардың барлығы, жаңа сұхбат берген азаматтардың түгелі кезінде сіздің қасыңызда бірге жүрген серіктеріңіздің бірі. Неге сіздің біреуінің атын айтып, серіктеріңіздің бәрі сізді мақтайды? Сосын кетіп қалғаннан кейін барлығы неге даттайды? Думан, сол кіммен менімен бірге жұмыс жасағанын айтыңыз, солай айтқанын. Маған оны естіген жоқпын. Сол біреуін айтыңыз, біреуін. Қазір мен сізге айтайын. Бұл Ботамет есімі. Жанна Бота ма? Осы Жанна Бота. Иә, Жанна Бота. Жоқ, Жанна Бота ол банкке ешқандай қатысы жоқ. Сіз оның алдында айттыңыз ғой, сізбен бірге жұмыс істеген, банк туралы айттыңыз. Жанна Бота бізбен бірге жұмыс істегенде ол. Енді мен бір емес бірнеше адамды айта аламын. Жанна Бота 18 жылда бізге қосылды. 18 жылда ол банк болғанда ол 2009 жылда. Енді сіздің айтқан сөзіңізге мен қайтарып жатырмын. Сіз айттыңыз ғой, сізбен бірге осы банк туралы айтып жатыр, соны ұрладың деп айтып жатыр. Жанна Бота ол туралы ештеңе айтамайды, ол 18 жылда келді. Мен ол кезде 2008 жылда, 2009 жылда бірге жұмыс істеген жоқ. Банкте де. Басқа адамдар айтыңыз, ол жоқ ондай адамдар. Жақсы, ол кісі Мәсімов туралы айтты. Кім айтты Мәсімов? Жанна Бота айтты, Мұхтар Әбіләзіп пен Мәсімов, Кәрім Мәсімов екеуі жақсы дос. Мұхтар Әбіләзіп митингі ұйымдастырған болады. Кәрім Мәсімов ұлттық қауіпсіздік комитетінің бюджетіне жаңағы қазынадан миллиардтарды бөліп алады, сосын екеуі ақшаны қақ бөліп алады. Иә, сонда мен Қазақстаннан кетіп, анау Кәрім Мәсімов, мен біраз репортажым бар ғой, ол кім екенін айтып, ол ұры, Назарбаевтың көмекшісі, солай айтып жүргені арасында маған сол үшін кім Кәрім Мәсімов 1 миллиард доллар береді ме? Енді 1 миллиард доллар берсе, менің сұрағым ол туралы емес, Мәсімов туралы емес, Жанна Бота туралы емес, менің сұрағым кезінде сіздің қасыңыздағы жүрген жігіттердің, қыздардың барлығы сізді мақтайды, сіздің қасыңыздан кеткеннен кейін неге даттап шыға келеді деймін. Қалай ойлайсыз? Мен сізден сұрап жатырмын ғой. Сол адамды бір адамды айтыңыз, менің қасымда жүрген кетіп, мені жамандаған. Ондай адам табылмайсыз. Бір адам бар, бірақ Еркін Тачев дегенді біраз кім, Ержан Тачевтің інісі. Ол оппозиция болған жоқ. Мен қолымда жүрген жарайды. 17 жаста маған келіп, Астана Холдинг деген компания маған жұмысқа келген. Ержан Тачев мені сұраған, менің ініме көмектесші деп. Оның қасында мен шынды айтқанда жұмыс мен бірге істеген, оны Москваға апарып,
не сабағына, не оқитын жеріне оның ақшасын төлеп, мен берген, көмектескен. Содан кейін одан Москвадан келгенде менімен бірге жұмыс істеген, оны үйреткен. Сонда адамдар бар, иә, біраз бизнес ұрлап кетіп, на КНБ-шниктерін бізге жұмыс, қаз бірге жұмыс жасап жүр. Ал мен кіммен жұмыс жасаған? Карим Масимовпен. Артынан Карим Масимов бәрі кім? Мұхтар Аблязов заказ жасады ғой, кімге? Ержан Тачишко деп сондай іс қозғады ғой. Ол, оны айтуға болады, бірақ ол оппозиция болған жоқ. Мен Алматыда, сосын Астанада, сосын жаңа өзенде біраз белсенділерді таныйым. Ол кісілердің айтуынша, мысалға, аты жөндерін айтпай қойын, енді айтпай бермаңыз. Бізге Әбіләзік митингіге шығыңдар, шығыңдар деп шығарады. Біз шыққаннан кейін бізді ұстайды, апарып қамайды, айыппұлды салады, Әбіләзік төлемей, біз далада қаламыз дейді. Иә, біз алдымен оны түсінуіміз керек, иә. Митинг болғанда, ол митингке тығылып, митингке шақырмайсың, иә. Қай жерде митинг болады деп, біз халықты өңкей шақырып жатырмыз. Қай қалада, содан кейін орын айтып, уақытын айтып, не істеуіміз керек, ячейка құрыңыздар деп, сондай үндей жасап жүрміз. Ашық жасаймыз, ашық жұмысты. Сіз қай жерде көрдіңіз? Мысалы, Европа болса, Америка болса, митингке шақырғанда, бәрі өздері білмей тығылып, айзеке барады деп, қай жерде естідіңіз? Ондай болмайды, иә? Митинг қай жерде болатын белгілі болу керек. Сағат қаншада белгілі болу керек. Не, қандай темасы бар, соның бәрін айтпасаң, халық келмейді. Сонымен митинг ашық болады. Мәселе бұнда емес. Мәселе, халық мына митингке аз болып жиналғанда, оларды шынды айтқанда полиция ұстап, не, полицейский учаскеге апарып, протокол жазып, штраф салады. Ожақ дұрыс. Бірақ, мен митингке шақырғанда, на өзгеріс, тек қана маған керек пе, олар ойлар қызық екен. Мұхтар Аблязов бәрі митингке шақырып, енді қалтасына ақшасын шығарып, енді өзгеріс тек қана Мұхтар Аблязовқа керек деп солай ойлап жүр ме? Яғни сіздің бізге қосылмаса келмесін. Шақырдым, олар келді, бірақ енді маған міндетсінбесін дейсіз ғой, ақшаны төледі. Өз үшін шықты дейсіз. Өз үшін, бәрі өз үшін шығу керек. Мен үшін емес. Мен жаңа өзім бизнесі жоғалтып алып, өзіңіз білесіз қанша менде байлық болды. Бәрін билік тартып алды Назарбаев. Мен ешкімге айтпай жүрмін ғой, сендер маған көмектеспедіңдер. Мен шықтым. Ол өзім таңдауым. Өзім таңдауым. Иә, өзім жауап беремін. Ал енді